Ертеде бір шал мен кемпір болыпты. Бір күні шал кемпірден сұрапты: кемпір, бауырсақ пісірші. Неден пісірейін, ұн жоқ қой. Әй кемпір, қорап ішінен жина, қойма ішінен тер, мүмкін табылып қалар. Кемпір солай жасады. Бауырсақты илеп, оны майға қуырып, терезенің алдына суытып қойыпты. Бауырсақ тұрып-тұрып, бір кезде домалай жөнелді. Бауырсақ жолға қарай домалап еді, оның алдынан қоян шыға келіп: бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін деді. Жеме мені қос құлақ, мен саған өлең айтып беремін деп бауырсақ өлеңін айтып кетті. Қоян құлақтарын көтеріп тыңдай бастады. Менің атым бауырсақ, қорап ішінен жиналған, қойма ішінен терілген, қаймаққа иленген, пеште піскен, терезеде суыған, ұстатпай кеттім атама, ұстатпай кеттім әжеме, ұстатпаймын қоян сағанда, сенен қашу тіптен оңай. Деп қояннан қашып, одан ары қарай домалап кете берді. Бауырсақ домалап еді, алдынан қасқыр кездесті. Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін деді. Жеме мені сұр қасқыр, мен саған өлең айтып беремін. Менің атым бауырсақ, қорап ішінен жиналған, қойма ішінен терілген, қаймаққа еленген, пеште піскен, терезеде суыған, ұстатпай кеттім атама, ұстатпай кеттім әжеме, ұстатпадым қоянға, ұстатпаймын қасқыр сағанда, сенен қашу тіптен оңай. Деп қасқырдан қашып, одан ары қарай домалап кете берді. Бауырсақ домалап еді, алдынан отын жарып, ағаш іздеп жүрген аю кездесті. Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін деді. Мені қайдан жерсің, маймақ аю, одан да менің өлеңімді тыңда. Бауырсақ әнін айтып кетті, ал аю тыңдап қалыпты. Менің атым бауырсақ, қорап ішінен жиналған, қойма ішінен терілген, қаймаққа еленген, пеште піскен, терезеде суыған, ұстатпай кеттім атама, ұстатпай кеттім әжеме, ұстатпадым қоянға, ұстатпадым қасқырға, ұстатпаймын сағанда, сенен қашу оңай, деп аюдан қашып, одан ары қарай домалап кете берді. Бауырсақ домалап еді, алдынан оған қу түлкі шықты. Амансың ба бауырсақ, қандай өзі сүйкімдедің? Бауырсақ оны мақтағанға қуанып, оған бауырсақ былай өлеңін айтып берді. Менің атым бауырсақ, қорап ішінен жиналған, қойма ішінен терілген, қаймаққа еленген, пеште піскен, терезеде суыған, ұстатпай кеттім атама, ұстатпай кеттім әжеме, ұстатпадым қоянға, ұстатпадым қасқырға, ұстатпадым аюға да, ұстатпаймын түлкі сағанда, сенен де қашу оңай. Қандай керемет өлең, деді түлкі. Бірақ мен қартайдым бауырсақ, сондықтан құлағым дұрыс естімейді ғой. Сен менің тұмсығыма отырып, өлеңді тағы айтып берші, дейді қу түлкі. Бауырсақ оны тыңдап тұмсығына отырып, өлеңін енді айтып сала берді. Менің атым бауырсақ, ал оны түлкі әп сәтте жеп қойды.